Отто фон Бисмарк айтпақшы, шенеуніктер жақсы болса, заңның шикілігіне қарамастан мемлекетті дұрыс басқаруға болады. Ал шенеуніктер нашар болса, ешқандай да жақсы заң мемлекетті құтқара алмайды. Бұл видеода біз басқа да мемлекеттердің сыбайлас жемқорлықпен тиімді күрескен жайлы айтқымыз келеді. Сыбайлас жемқорлық мемлекеттік құрылымдардың экономика аясында қылмыстық құрылымдармен біте қайнасуы, мемлекеттегі лауазымды адамдардың саяси қайраткерлердің сатылғыштығы. Әлемнің әртүрлі елдерінде ойлап табылған сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің 5 ерекше әдісі. Нөлдік шот. Парақорлық нормаға айналған Үндістанда 2010 жылы 5-ші баған заң жобасы шығарылады. Бұл жобада банкнот әдеттегідей көрінгенімен парақорлық заңмен қудаланады деген ескертуі болады. Қоғам бұл идеяны үлкен ықласпен қабылдап, сатқын шенеуніктер түрме жазасынан қорқып, коррупция деңгейі төмендеді. Сатылмайтын жауынгер 2007 жылы Қытайда сатылмайтын жауынгер ойыны шыққан. Оны бірінші аптада 100 мыңнан астам пайдаланушы жүктеп алды. Ойынның басты кейіпкері жемқор шенеуніктермен қару-жарақ арқылы күреседі. Барлық қарсыластарды жойған кейіпкер парақорлық пен дөрекіліксіз әлемге түседі. Сыбайлас жемқорлық туры. Мексикадағы Монтерей қаласында жаңа экскурсиялық маршрут сыбайлас жемқорлық туры ашылды. Ол жерде автобус жолаушыларды салық төлеушілердің қаражатын ұрлайтын қаланың ең жемқор бұрыштарына апарады. Мұндай экскурсия жергілікті тұрғындардың билік органдарына кім сайланып, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күресте бірігуге шақырады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы тайдзи. Қытайдағы мемлекеттік қызметкерлер пара алуға, азғырумен қалай күресуге болатын үйрететін арнайы курстарға қатысады. Шенеуніктердің отбасыларына профилактикалық жұмыс ретінде олардың жұбайлары мен балаларын түрмеге экскурсия ұйымдастырып, онда пара алған үшін сотталғандарды көрсетеді. Азаматтық тексеру. Оңтүстік Кореяда 2002 жылдың 1 қаңтарынан қабылданған сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заң сыбайлас жемқорлыққа қарсы шешуші рөл атқарды. Әрбір ересек азамат кез келген шенеунікке қатысты тексеруді бастау құқығын алды. Заң елдің сыбайлас жемқорлыққа қарсы бас органы аудит және инспекция комитетін кез келген өтініш бойынша тергеуді бастауға міндетті. Тәуелсіз еліміздің тұғыры биік болсын десек, алдымен өзіміздің адами бейнемізді кәсіби іскерлігімізбен үйлестіре білейік.